Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде болжам айдары. Студияда мен Алия Алмаотова. Бүгін тікелей эфирде инновациялық технологиялар паркі арнайы экономикалық аймағының бүгіні мен ертеңі деген тақырыпта әңгіме қозғамақпыз. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Алатау инновациялық технологиялар паркі арнайы экономикалық аймақ басқарушы компаниясының маманы Нұрбек Дәулетбақов және Халқаралық ақпараттық технологиялар университетінің деканы Мүсілім Серғазиев. Қош келдіңіздер. Былтыр инновациялық технологиялар паркі инновациялық кластер мәселелері бойынша еліміздің бір қатар заң актілеріне өзгертулер мен толықтырулар енгізілгені белгілі. Заң инновациялық технологиялар паркі арнайы экономикалық аймағын коммерциялық емес ұйым, автономды кластерлік қор ретінде қайта құруды көздейді. Яғни, өзін-өзі басқару арқылы шетелдік жұмыс күшін тартуға, инновациялық технологиялар паркіне қатысушыларға қойылатын талаптарды енгізуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ инновациялық технологиялар паркін дамытуға бағытталған мақсатты қор құру механизмдерін анықтауға жол ашады. Айта кетсек, жыл сайын бұл қорға жер қойнауын пайдаланушылар кірісінің 1% бөлініп отырады. Бұл ретте алғашқы сұрақты Нұрбек Бақытханұлына қойсақ, менің білуімше автономды кластерлік қор биыл құрылуы тиіс, және оның артықшылықтарына тоқталып өтсеңіз. Саламатсыздар ма? Бұл сіздің айтып отқан қорыңыз, мына біз қазір жұмыс істеп жатқан Алматы қаласындағы Алатау кентінде 163 гектардың көлемінде орын алған инновациялық технологиялық парк арнайы экономикалық аймағының негізінде құрылып отыр. Бұл біздің аймақ 2003-те құрылған болатын, содан бері жұмыс істеп келе жатыр, бірақ мына осы өткен уақыттың тәжірибесін ескеріп отырып, өткен жылы 2014 жылдың жазында арнайы кластерлік қор құру туралы заң қабылданған. Бұл қор не үшін керек? Осы заңмен елімізде болмаған инновациялық кластер деген түсінік енгізіп отыр. Бұл инновациялық кластердің ең басты қызметі, мақсаты бұл индустриялық инновациялық қызметті ынталандыруға бағытталған тұлғалардың бірлестігі. Бұл қандай тұлғалар? Бұл ғылыми зерттеу институттары, жоғары оқу орындары бар, мына конструкторлық бюролар бар, мына коммерциаландыру орталықтары бар. Осылардың барлығы бір үйлесімде жұмыс істеу үшін осы кластердің аймағында бір орта қалыптастыру үшін осындай кластер деген ұғым енгізіп отырмыз. Енді ол кластер қалай жұмыс істеу керек, кім басқару керек? Бұл кластердің басқару үшін арнайы қамқоршылық кеңес құрылған. Мемлекеттің бұл кластерге көңіл бөліп отқан соншалықты бұл қамқоршылық кеңестің төрағасын президент өзі басқарады. Сонымен қатар бұған жаңа министр кіреді, Алматы қаласының әкімі кіреді, өйткені бұл Алматы қаласының өңірінде орналасқан екен. 5 шетел эксперттері кіреді, мамандары, соның ішінде IBM компаниясының вице-президенті бар. Сол қамқоршылық кеңес осы кластердің аясында қандай жобаларды іске асыру керек, оның жалпы кластердің даму стратегиясын бекітеді, қаржыландыру көздерін, инвесторлар клубын құру мәселесі туралы мәселелерді қарап, жалпы кластердің келесі бір Қазақстанның Америкаға балама жағынан Силиконовая долинада жатыр ғой, сол сияқты соның бір баламасы ретінде осы инновациялық кластерді іске асырғалы отыр. Жалпы бұл қорда қаражат қайда жұмсалады негізінен? Қордың негізі қаражатын жер қойнауының пайдаланушылары, өзіңіз айтып кеттіңіз, 1%-ін осы қорға аудару туралы заңға өзгерістер енгізіліп міндеттелді. Енді бұл аударылған қаржы тек арнайы бұл туралы заңда тікелей көзделіп кеткен, енді талан-таржыға салынбасын деген сияқты, тек жобаларды іске асыру үшін, соларды қаржыландыру үшін ғана жұмсалады. Рахмет сізге. Мүсілім Жақсылықұлы, сіздің ойынша қазір қолдауға тұрарлық инновациялық жобалар бар ма? Енді өкімет тарапынан бұл жағынан үлкен шешімдер қолданылып отыр.
Мысал үшін, осы ақпараттық коммуникациялық технологиялар дамыту жөнінде министрлік бар, және мына ұлттық деңгейдегі үлкен инновациялық парк құрылған. Сол инновациялық паркте, мен білімше, бірнеше деген үлкен мекемелер бар. Сондай шаралар атқарусыз қалмай, мына инновациялық жобалар, көптеген инновациялық жобалар ұсынылып, қолданысқа ие болып отыр қазіргі таңда. Мен енді айтып кететін, бұл жобалар бар ма деген кезде, негізі мына кластердің бір қызметі, сонда мына стартап деп қазір түсінік енгізіліп жатыр ғой, яғни жаңадан бір компания ашылып, өзі енді қаржы жағынан қиындық көріп жатса, немесе бір ресурстар жағынан көмек көрсетілу үшін сондай жобалар таңдалынады. Негізі осы өткен 2014 желтоқсанында осы мына ұлттық университет, Әл-Фараби атындағы ұлттық университетінің қабырғасында, кітапханасында президенттің өзінің ашылуымен бұндай үлкен осы паркті дамыту жөнінде отырыс болды. Сол жерде сондай инновациялық компаниялар немесе студенттерден бастап өздерінің жобаларын ұсынған. Сондықтан мына жерде біз енді жалпы көп әңгіме бар, енді жоба біз Қазақстанда ештеме жоқ, өндірілмейді деген сияқты. Негізі мына көздер жанып тұрған қазақ жастары сол студенттердің арасында, мысалға біз істейміз, қолдау көрсетсеңіздер, көрсетпесеңіздер де осындай бір проектілеріміз бар, қандай көмек көрсете аласыздар деген сияқты өздерінің жобаларын ұсынған. Сондықтан біздің мына кластердің аясында стартаптарды ары қарай коммерцияландыру соның бір мақсаты болып табылады. Ал Мүслім Жақсылықұлы, сіздердің университет халықаралық ақпараттық технологиялар университеті ма? Да. Сіздердің университетте сондай бір жанып тұрған шәкірттеріңіз, студенттер бар ма? Осы жобаларын ұсынып жатқан? Біздің енді университет негізгі миссиясы бойынша осындай инновациялық жобаларды дамыту және жастардың осындай жаңа талпыныстарын қолдауға арналған миссиясы бар. Сол бойынша біздің мына студенттеріміз үлкен көрсеткіштер көрсетіп отыр. Жаңа айтылып кеткен Техгарден деген желтоқсанда болған ұлттық университетте жобалардың көрмесі болды. Соған біздің студенттер атсалысып бәрі қатысты. 7 жоба көрсетіліп, соның 5-еуі жүлделі орын алды. Оның ішінде айтып кететін негізгі біздің жобалар, жаңадан ұсынылған жоба City Router деген бір жоба ұсынылды. Ол қаланың әкіміне көрсетіліп, оған қазіргі таңда қаржы бөлініп, ол дамытып жатыр. Ол автобус аялдамаларында терминалдар орнатылады. Сол терминал бойынша кез келген адам қандай маршрутпен, қандай баратын жеріне баруды таба алады. Сол бір мысал ретінде көрсетуге болады. Сіздерге осы студенттер тарапынан қандай қызықты жобалар келді? Бұл жобалар дегенде бір жобаны, бір жаңалықты аштым екен, патенттедім. Осы инновация деген бұл тар ұғым. Инновация дегеніміз бұл белгілі бір кешенді шаралар. Өйткені деген оны жаңағы зерттеу керек, мысалға зерттеу керек, оның кейін маркетинг жүргізу керек, содан кейін оны конструкторлық бюроларды өздерінің бір эксперимент жасау керек, содан кейін өндіріске енгізу керек, сонда ары қарай сату керек. Сондықтан тек қана бір нәрсе ойлап таптым деп мұны инновация деп қате түсінік болады. Инновация деген бұл кешенді ұғым. Мына бізде алдымызда қонағымыз отыр, жаңағы халықаралық IT университетінің бізде мысалға студенттермен қарым қатынасымыз қалай дегенде де осы кісілердің бізде бір жобасы бар. Бізде мына неде жаңағы Алатау паркінде біздің мекемеміз ашылған, университетке қатысты ғылыми зерттеу институты бар. Ақпараттық коммуникациялық технологияларды дамыту және зерттеу институты ашылған. Және сол парктің қолдауымен бізден университет жаңадан бір өз фирма ашты студенттер. Олар ойлап тапқаны мына ұлттық клавиатура дейді. Қазақ тілінде әріптері орысша, қазақша және ағылшыншаға көшіп отпайды. Бір клавиатураның ішінде әріптері орналасқан. Ол жоба қазір жүзеге асырылып, мемлекеттік ұйымдар сол клавиатураларды пайдаланып жатыр. Және келесі сатыда енді олар сол клавиатуралар мектептерде пайдалануға беріледі. Олар қай жерде жасалды? Инновациялық технологиялар паркінде ма? Жоқ, мынандай бізде негізі көп халық көп жақсы түсіну үшін, яғни бізге
өзіміздің ақпаратымыз қалай сіздерге көмек көрсете аламыз деген сияқты мағынада келсек, Қазақстанда 10 арнайы экономикалық аймақ бар. Солардың ішінен біздің айырмашылығымыз, бізден тіркеуден өтсе, белгілі бір талаптарға сәйкес келсе, мысалы дәл алсымызда университет сияқты, өздерінің аймақтарында студенттер, мысалы, программирование бар, компьютерлік бір бағдарламалар жазу жөнінде, немесе ақпарат қоймаларымен жұмыс істейтін коммуникативтік технологиялар бар. Соларды өздері, мысалы, Алматыда отырып, бізден тіркеуден отырып, Қазақстанның кез келген жерінде отырып, жұмыстарын атқарса, біз соларға қолдау береміз. Соның арқасында, мысалға, мына қосымша құн салығы бар, 20%. Егер бізден тіркеуден өтсе, біз оларға тиісті қолдау көрсетіп, сол 20% өздерінің қалталарында қалады. Сонымен қатар, біздің өзіміздің территорияда, аумағымызда орналасатын компаниялар бар. Онда 100 шақты компания бар. Солардың ішінде, мысалы, LTX Алатау деген бар, бізде қызмет етіп жатқан, біздің Қазақ Телеком мен Ростелекомға микросхемалар, платалар жасайды. Delta IT деген бір, Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігімен контрактық шартта қорғаныс саласында аспаптар жасайтын. Енді қазір осы жерде бір сұрақ туып тұр. Қаншама инновациялық жобалар жасап жатқан қазір жас ғалымдар өте көп. Бір қатарынан естейміз, көптеген реніштер болып жатады, біз жобамыз жасаймыз, инновациялық жобаларды, бірақ бізді қолдайтын ешкім жоқ, далада қалып отырмыз деген. Мысалы, сізде сондай жағдай кездесті ме? Осындай студенттер, жас ғалымдар келді ме сізге осындай? Мен жаңа айтып отырмын ғой, енді қазіргі осы дәл қазіргі осы уақытта ондай студенттерге, жастарға негізінде барлық мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп отыр. Жаңағы айтылғаннан бөлек, ақпараттық коммуникациялық технологиялар қоры құрылған. Сол қор өздерінің конкурсын өткізіп, сол жастардың, ізденушілердің проекттерін, стартап проекттерін қарастырылады. Сосын сол ұнаған проекттер, егер ол проект жобаның болашағын көріп отса, олар оған қаржы бөліп, сол жобаны ары қарай қарап отырады дамуын. Негізі мен үш жерден қосып кетерім, осы 2000 жылдың басында осындай бір мәселемен айналысқан кезде, инновация деген мемлекеттік органға барып, инновация деген сөз айтсаң, түсінбейтін. Ондай түсінік жоқ болатын 2000 жылдары. Мына 2003 жылдары заңдар қабылданып, мемлекет бет бұрыс беріп, қазіргі күнде, мысалға, мемлекет тарапынан қолдау жоқ деген ол бос сөз. Заңдар қабылданды. Мына қабылданған заңдардың аясында сол заңдардың потенциалын пайдалансақ та қазіргі кезде үлкен жетістіктер болушы еді. Мәселе басқада, сол заңды пайдаланатын, қолданатын кадрлер жоқ. Елдер, мысалға, ол бір жаңалық ашса, өзінің лабораториясында отырады, бірақ оны іс қағаздарын қалай жасау керек, қалай бизнес жоспарын қалай істеу керек, оны қандай тәртіпке сайын, кімге бару керек, көп нәрсе біле бермейді. Бұл кадрлар жоқты болғанда, қазір университеттер кейін-кейін инновациялық менеджмент, инновациялықты басқару деген сияқты мамандықтар ашып жатыр ғой. Сол мамандар, сол новаторлармен, яғни бір нәрсе ойлап тапқанмен, соны инноватор ретінде, өзі инноватор ретінде коммерцияландыру үшін сондай бір тетіктерін үйреніп оқып шығады. Бізге қазір барлық мәселе сол мамандардың жетіспеушілігі. Өйткені заң бар, ақша бар. Бірақ маман жетіспейді, өйткені ел білмейді оны қалай істеу керек. Оның үстінде біздің жаңадан жобалар да бар. Соны полкіде жатқан, шаң басып жатқан жобаларды іске ары қарай асыру үшін маман керек. Сіздер тараптарыңыздан жоғары оқу орындарына ұсыныстар түсті ме? Осыншама бізге маман керек, осы салада мамандар керек деген сияқты өздеріңіз ұсыныс тастайсыздар ма? Міне, мына ең басында сөзіңізді айтып кеткен инновациялық кластер.